Жылдамдық, биіктік және күш. Қарағанды облысының полиция департаментінде ардагерлер мен ішкі істер органдарының жас қызметкерлері арасында көп сайыс бойынша турнир өтті. Чемпиондыққа талас үшін 100-ге жуық спортшы бақ сынасты. Толығырақ келесі бейне материалда. Наурыз мерекесі қарсаңында облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлер арасында турнир өткізді. Қатысушылар волейбол, шахмат және үстел теннисі сияқты спорт түрлеріне сынға түсті. Ардагерлер мен жас қызметкерлерден командалар жасақталды. Бұл ұрпақтар арасындағы тәжірибе алмасу үшін арнайы жасалды, дейді ұйымдастырушылар. Сол бүйрікпен біздің де Қарағанды облыстық департаменті тәлімгерлер кеңесі ашқан болатын. Соның төрағасы болып мен сайланған болатын. Соны осы тәлімгерліктің жоспары бойынша осындай бір іс-шара турнир өткізіп, біздің ардагерлер демалыста жүрген және осы әр бөлімдегі жас қызметкерлермен бірге осындай турнир ұйымдастырып, біз ардагерлердің өмірлік тәжірибесін осы жастарға көрсетсін, білдірсін деп осындай іс-шара өткізіп жатырмыз. Байқау кафедраның тәлімгерлер кеңесінің бастамасымен ұйымдастырылды. Турнирге облыстың әртүрлі дивизиондарынан 13 құрама команда қатысты. Қатысушылардың жалпы саны шамамен 100 адам. Жеңімпаздар, медальдар, мақтау қағаздары және бағалы сыйлықтарға ие болды. Жарыс басталмас бұрын полиция бөлімінің бастығы қатысушыларға жеңіс тілеп, тәжірибе алмасу және қарым-қатынас кез келген жарыстың басты марапаты екенін еске салды. Ең бастысы осы біз біргеміз, себебі ардагерлер, жас мамандар қазіргі таңда бірлесіп, бірге осы спортқа қатысып, жас мамандар сіздерден, ардагерлерден тәжірибе алып, олды үлкен жұмыс деп ойлаймын. Қазіргі таңда тәлімгерлік біздің полиция департаменті өте жоғары деңгейде жұмыс атқарылуда. Жарыс қорытындысы бойынша волейболдан шет аудандық ішкі істер бөлімінің командасы көш басында болса, шахматтан Шахтинск ішкі істер басқармасының өкілдері мықты болып, үстел теннисінен Қарағанды қаласы патрульдік полиция полкінің командасы топ жарды. Еркебек Болат, Николай Шевелев, 5-арна.